Мұрат аға, мінекей, сізге арнап видео түсіріп жатырмыз. Сіздің дроныңыз, ашып тексеріп көріп жатырмыз. Қазір ұшқанын да көреміз. Мінекей, өйстіп ашылады. Осындай қанаты болады. Мына жерде камерасы бар. Бұл ана стабилизатормен былқылдап тұрады да, көрдіңіз бе? Вот ана жерде батарейкасы бар, қазір салады. Аха, одан бөлек негізі тағы бір батарейка жүреді. Сізге, міне, екі батарейка, сенсоры мынаның үстіне қоясыз. Сенсор деген андай ғой, қабырғаға соғылмау үшін. Вот, сосын мынандай пульті бар. Пульттің мына жеріне не қоямыз, сотка қоямыз, сөйтіп істей беруге болады. Иә, мына екі несі, құлақшасын мына жерге саласыз да, қолдана бересіз. Бірақ қазір сізге де ұшырып көрсетемін по любому. Вот осындай. Иә, мынау әлгі рация сияқты, бір бірінің арасында связь ұстайтын нелер. Так, мына жерде артық қанаттар жатыр және USB жатыр осы жерде. Мына жерде артық қанаттар, потому что бұлар құласа, сразу қанаттары сынады екен. Артық қанаттары бар және USB бар. Вот осындай, түсіндіңіз ғой, иә? Сізге артық мынандай өзі екі батарейка береді, біреуі артық ішінде тұр. Вот, инструкциясы бәрі бар, осы жерден көре аласыз. Мына айфон болса, осы жерден көшіріп аласыз, басқа телефон болса да көшіріп алса болады приложениесін. Болмаса айтамын ғой өзім. Сол ана көрсетіп отыр, типа мына жерден көре аласың деген сияқты. Переводчикке салсаңыз, ағылшынша екен, переводчикке салып істете бересіз. Все, заказ бергеніңізге көп рахмет. Қазір ұшқан бір видео түсіріп жіберемін сізге. Так, қараңыз, Мұрат аға, енді ұшқанын көрсетіп отырмыз. Ана қосты, екеуінің арасын байланыстырып ғой. Бұндай видео негізі уже көп түсірдік ше, просто сіз үшін андай ұшпай қалмады деген болмасын дегенім ғой. Ештеңе қозғамасаңыз, осылай тұра береді. Бұндай видеоны не үшін түсіремін? Чтобы ұшпады, тексермедің демеген демеу үшін да. Ұшты, жақсы. Әдемі ұшып бара жатыр. Вот осы жерден управлять етіп жатыр. Сол, заказ беріңіз, рахмет. Бергеніңізге рахмет, бір заказ бергеніңізге рахмет, Алла разы болсын. Сенім артып болды. Енді 10 күн күтіңіз, 10 күннің ішінде келеді.